أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Құрандағы Алла Тағала бізге ғибрат қып келтірген қиссалардың легін иншалла жалғастыратын боламыз. Бүгінгі Алла жасса өтетін қисса бұл Құрандағы қалам сүресінде келген. Жалпы бұл меккелік сүре болып есептелінеді, қалам сүресі. Бұл жерде қалам сүресінің басында пайғамбарымызға қарсы шыққан Мекке мүшріктерінің жағдайлары, олардың пайғамбарымызға қалай қарсы шыққандығы жөнінде баяндалып, одан кейін Алла Тағала инна балаунахум кама балауна асхабал жанна. Алла Тағала біз оларды бақша иелерін сынағандай, яғни соларға сынақ бергендей, соларға бәлек бергендей біз оларды сынадық деп бастайды осы қисса. Енді біз білеміз, Меккенің мүшріктері, олар көбі бай, ақсүйектер, сондай Меккенің ең беделді адамдары болатын. Солар пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға қарсы шықты. Олардың жағдайлары өте жақсы болған. Жалпы өзі Құранның ішіндегі қиссаларының желісін қарасаңыздар, пайғамбарларға ергендер басым көпшілігі кедейлер, әлсіздер, содан кейін халықтың арасындағы байлар, мансап иелері, билік иелері, сол кездегі патшалар пайғамбарларға қарсы шыққандарын көбінесе оқиғалардың желісі, қиссалардың желісі солай болатынын білеміз. Енді осы тұста да пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам исламды әкелген кезде, Алладан басқа құдай жоқ деп баян еткен кезде Меккенің мүшріктері пайғамбарымызға қарсы шықты. Пайғамбарымыз жалпы текті Абдул-Мутталибті білесіздер, арғы атасы Абу-Талибтің өзі Меккеде беделді адамдардан болатын. Бірақ пайғамбармын деген сәттен бастап пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға олар қарсы шықты. Енді Алла Тағала осы жағдайды баян ете отырып, ғибрат алсын деген мақсатпен Алла Тағала сол қалам сүресінде бақша иелері деген бір оқиғаны айтады. Иншалла біздің Алла жазса бүгінгі тақырыбымыздың өзегі, бүгінгі қиссаның негізі осы бақша иелеріне байланысты болмақ. Жалпы, яғни маңызды ол жердегі санда, қай жерде болды, қай қала, біз ондайға тоқталмауымыз керек. Негізгі Құранның айтайын деп жатқан мәселесі бұл ішіндегі тәрбие, ішіндегі ғибрат. Одан не шығарады? Алланың құдіреттілігі бар ма? Қандай ол жерден дәріс алсақ болады? Осы мәселе. Сол сияқты да біз де Құранның ішіндегі осы бақша иелерін жаңағы баяндаған кезде бұл жерде тәпсірде, мынау Сабунидің тәпсірінде де тек Санға деген Емен жерінде болған оқиға деп қана тәпсірде келеді, ал бірақ ол қай уақытта болды, қай кезде болды айтпайды. Бірақ бұл қисса жоғарыда айттық, Алла келтіргеннен кейін бұл оқиғаны Құранға кіргізгеннен кейін, баян еткеннен кейін бұл ақиқат екенін біз иман келтіреміз. Бірақ жоғарыда айттық, оның қашан, қай уақытта, қай жерде аттары кім бар болды, ол нәрселерге біз қозғалмаймыз. Алла Тағала ол жайында сөйлемеді ме, біз оған арман қартай кіріп, болмаса оны талқылап басқаша қылмаймыз. Біздеге тек керегі бұның ішіндегі ғибрат қана керек. Құранның, тәпсірдің негізгі мақсаты да сол. Бұл жерде Алла Тағала бір бақша иесі туралы айтады. Бір заманда салихалы бай өзінің жеке бақшасы болған
адам болғандығы туралы баяндайды. Ол кісі сондай бір қайырымды, жомарт, тақуа, ізгі адам болғандығын Алла Тағала баян етеді. Сол бақшаның иесі. Сол жомарттылығы сонда ол кедейлермен бірге болады екен. Өзінің бақшасының жемісі піскен кезде кедейлерді шақырып, солардың несібесін беріп, соларға зекетін беріп, оларды қуандырып, сондай әрекеттер жасайды екен. Өзінің тірі кезінде сол бақшаның барлығы сол кедейлер үшін, пақыр міскіндер үшін есіктері ашық тұратын болған. Сол кедейлер алып, өздерінің керегін алғаннан кейін өзі жаңағы салиқалы адам сол бақшаның жемісін пайдаланып, сөйтіп ғұмыр кешкен екен. Арада бірнеше жыл солай өтеді. Ол қайырымды жомарт адам дүниеден өтетін болады. Оның артында, яғни бірнеше ұлдары қалады, үш ұл дейді негізі тәпсірлерде, үш ұлы болады. Сөйтіп әкесі өсиет етіп кетеді. Бұл бақша кедейлер үшін, пақыр міскіндер үшін есігі ашық болсын деп. Өзі дүниеден өткеннен кейін балалары қалады. Сөйтіп балалары қалғаннан кейін бақшаның жемістері көп, үлкен, өздер өз ара кейін балалар сөйлеседі. Сөйтіп сөйлесіп айтады, біз міне үлкен шаңырақ болдық. Біреуі жеке шаңырақ, біреуі жеке, біреуі. Яғни біздің жаңағы шаңырағымыз кеңіп жатыр. Егер де бүйтіп анау кедейлерге есікті ашып қоятын болсақ, бізге ешқандай пайда болмаса пайдамыз азайып кетеді дейді. Содан кейін айтады, жоқ, бұлай болмасын. Біз ол кедейлер таңертең ерте келіп сол жерден өзінің заты сияқты алып үйреніп алған. Сондықтан да оларға дейін біз теріп алып есікті жауып тастайық деп келіседі. Уақал әусат соның сол жерде солардың ортаншысы айтады, жоқ, бұны тимап беді. Бұл жеміс кедейлердің де несібесі екенін әкеміз айтты ғой. Сол арқылы бізге нығмет, жақсылық келіп жатыр ғой деп, оларға қанша насихат айтса да қалған екеуі көнбеген екен. Сөйтіп уәделесет, бір-бірімен анттасады, бір-бірімен сыбырласады. Сөйтіп алып ертең, таңертең ерте барып біз жаңа бақшамызға кіріп бүкіл жемістерді аламыз, одан кейін оларды кіргізбейміз деп келіскен екен. Сөйтіп таңертең ерте қараңғыда солардың бірі оянып, қалған бауырлар, тұрыңдар, егер де сол бақшаның жемістерін алып сол жемістердің түскен нығметтерге немесе түскен пайдасына кенелу үшін тұрыңдар дейді. Сөйтіп ақыры оятып бақшаға қарай бет бұрған екен. Күн қараңғы болады, жаңа айттық, таңнан дейін. Сөйтіп барып өздерінің әкесінен қалған жылдар бойы сол жерден жеміс жеген, сөйтіп бақшаға баратын болса қара күлден басқа ештеңе жоқ, қараңғы әлі. Сосын өзі, біз жолдан адасып кеттік деп ойлайды. Басқа жақтан кетіп қойды, қараңғыда шықты ғой бұлар. Ерте кедейлерді кіргізбес үшін жолдан адастық дейді. Сөйтіп бір-бірімен сөйтіп сөйлесіп жатқан кезде күн ата бастайды, жарықтана бастаса өзінің тура бақшасы тұрған жерде екенін өздері көреді. Сөйтсе сол нығметке бөлінген ішінде әр түрлі жемісі бар, жылдар бойы қаншама адамдарға несібе болған, өздеріне де өзгеге де жеткен бақшадан еш нәрсе қалмаған екен, күл боп кеткен екен. Сөйтіп жаңағы жерде өкініп, сонда арасындағы бауырлардың бірі айтады, мен сендерге айтпап бедім. Бұл жаңағы Алла Тағаланың бізге берген жазасы. Біз бұл жемістерден
кедейлерге бөлген кезде бұл аман қалар еді деп емітпедім дейді. Сөйтіп өкініп, жаңағылар тәубе етіп, бірақ сол нығметтен айырылып қалғандығы жөнінде Құранда баян жасайды. Осымен Алла Тағала олардың жаңағы Алланың тарапынан келген жаман ниеттерінің себебінен келген үлкен сынақ екенін көрсетіп баяндайды. Осы қисса Алла Тағала Қалам сүресінде келтірген Құран 16-шы аят пен 41-ші аяттың арасында осы қисса баяндалады. Енді бұл қиссадан алатын тағылымдарға тоқталатын болсақ, ең бірінші адам өзін сараңдықтан қорғау керек екен. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам осы сараңдықтан адамдарды тыйған. Шух дейді. Уа ма юқа шуха нафсихи дейді. Кімде кім нәпсісінің сараңдығынан құтылған болса деген Құранның аяты бар. Жалпы сараңдық Алла Тағаланың құптамайтын, Алла Тағаланың ашуын келтіретін амалдардан болып есептелінеді. Құранда үйткені Алла Тағала көптеген аяттарда сендер біз сендерге нығмет қып берген дүниеден Алланың жолында жұмсаңдар дейді. Яғни өздерің емес, біздің бергенімізден жұмсаңдар деп тұрды Алла Тағала. Сондықтан да біздің қолымызға келген байлық дүние болатын болса, ол Алланың берген бізге несібесі, және онда кедейлердің жаңағы фақыр міскендердің хақысы бар екенін мұсылман ұмытпауы керек екен. Кейін кез келген бір нығмет, егер де ол адамдармен бөліскен болса, зекеті берілген болатын болса, сол нығметтің адамның өзінде қалуына себеп болатындығын осы Құранның қиссасы бізге баян етіп отыр. Қараңыздар, әкесі жылдар бойы сол бақшаның қызығын көрді, сол бақшаның жақсылығын көрді. Не себепті? Өйткені сол бақшадан бөліп кедейлерге, қиналғандарға, фақыр міскіндерге таратып отыратын. Сонда қызығын өзі де көрді, өзге де көрді. Ал сол нығметті тоқтатқан сәтте Алла Тағала одан жақсылықты бергенін тартып алуға жаңа күш иесі екендігін көрсетіп, Алла Тағала өзінің қаһарын беріп, олардан нығметті алып кетті. Сондықтан да кез келген адамның бойында немесе қолына бір дүние біткен болатын болса, сол дүниеде басқалардың да несібесі, басқалардың да кедейлердің де хақысы бар екен мұсылман ұмытпау керек екен. Және кез келген адам, мысалы Алла Тағала адамды нығметпен де сынайтынын білуіміз керек, және кедейлікпен де сынайды, аурумен сынайды. Яғни адам жалпы сынақтан ешқашан құтылмайды. Өйткені Алла Тағала біз сендерді міндетті түрде сынаймыз дейді Бақара сүресінде. Минал хауфи қорқынышпен сынаймыз. Уал жуи аштықпен сынаймыз. Ва нақси минал амвал және дүниенің кемуімен сынаймыз. Уал анфус жақын адамдарыңның дүниеден өтуімен, жақсы көрген адамдарыңыз қайтыс болады. Мысалы. Ва самарат және еккен егістіктерінің шықпай қалуымен сынаймыз. Уабашширис сабирин. Кім сабыр еткен болса, оларды сүйіншілеңдер дейді. Осы аяттың басында уала наблу ваннакум дейді. Біз міндетті түрде сендерді сынаймыз дейді. Сондықтан да адам сынақтан құтылмайды екен. Нығмет беріліп жатқан болатын болса, сол нығметті жұмсап, пайдалану керек. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның хадистері бар. Иғтаним хамсан қабл әл-хамс. Бес нәрсе келмей тұрып, бес нәрселеріңді пайдаланыңдар дейді. Шабабака қабл харамик. Қарттық келмей тұрып, жастық шағыңды пайдалан. Сихатака қабл сақамик. Ауру келмей тұрып, денсаулығыңды пайдалан. Фарағака қабл шуғлик. Сондай бір қиын қыстау уақыт келмей тұрып, бос уақытыңды пайдалан. Уағинаака
қобля фақрик дейді. Міне, кедейлік келмей тұрып, байлығыңды пайдалан дейді. Ва хаятака қобля маутик. Өлімің келмей тұрып, өміріңді пайдалан дейді. Хакимнен риуаят етілген хадисте. Сонда осы жерде Алла Тағала ғина ака қобля фақрик дейді. Кедейлік келмей тұрып, байлығыңды пайдалан дейді. Сонда ендеше бір адамға кедейлік түсуі мүмкін. Сол кедейлік түскен кезде адам бай болған кезінде бекер сойытпаппын, бекер бүйтпаппын деген сөздерді айтады. Мысалы, қабірге адам дүниеден өткен кезде Алла Тағала айтады екен: «Ей Алла Тағала, бізді жіберші қайтадан дүниеге. Ля ас-саддақанна, міндетті түрде садақа береміз» деп айтады дейді. Қараңыздар. Сонда осы жерде Құранның аяттарында адам қабірде болған кезде садақаның пайдасы берілетіндігі жөнді Алла Тағала меңзеп тұр дейді. Яғни Алла жіберші мені, не істер едім, садақа берер едім деген сөзді бірінші айтады екен. Қараңыздар. Бірақ Алла Тағала дүниеден өткеннен кейін қайтадан келу болмайды. Сондықтан да осы жерде отырған жалпы осы елдегі адамдардың кедейлік келмей тұрып байлығыңды пайдалан деген, мүмкін қазіргі сіздің мысалы өзіңізді байлармен, жағдайы барлармен салыстырмау керек. Қазір белгілі бір дәрежеде біз баймыз. Мүмкін бұдан да төмен түсіп кететін сәт болуы мүмкін адамның өмірінде. Сонда адам өкінеді, шіркін, мен сол күндегі өз нанымды өзім сатып алатын жағдайым ең бай сәтім екен ғой деген сияқты мәселе болуы мүмкін. Сондықтан да осы жағдайдан адам не істеу керек? Бөліп беру керек. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады: кейбір кезде динарды дирхам озып кетеді дейді. Динар деген не? Мысалы, ақша болатын болса, дирхам деген күміс. Кейде ақшаны күміс озып кетеді дейді пайғамбарымыз, қараңыз. Сонда мағынасы не? Яғни аз болса да ол содан бөліп берген болатын болса, берген дүниесін бөліп беретін болса. Бірақ сол қаншалықты соны бөліп берді, соншалықты оның сауабы үлкен болады. Сондықтан да көптен көп бөлу, аздан аз бөлігін бөлу оның өзінің мөлшерлері бар. Сондықтан да мұсылман адам өзінің қазіргі жағдайын белгілі бір дәрежеде пайдалану керек. Егер де осыдан шыққан кезде сіздің алдыңыздан біреу шығып көмектесші десе, өзінің деңгейіңізде уәммәссәйлі фәләтан ар дейді. Сұрап келген адам болатын болса, оны қайтарма дейді. Біреу қарыз сұрауы мүмкін, біреу көмек сұрауы мүмкін, біреу жеткізіп тыста деуі мүмкін, немесе жолда келе жатқанда бір дұрыс емес жерде бір зат жатуы мүмкін. Осының барлығы бізге сынақ болып есептелінеді. Осының барлығынан біз айналып өтеміз бе? Жоқ, әлде осыны жасап Алланың ризалығын табамыз ба? Біздің алдымызға келіп жатқан осының барлығы сынақ екен. Ендеше бай адам байлығымен сыналса, кедей адам өзінің жаңағы кедей болса да оның да артында сұрау бар. Енді исламдағы байлық пен кедейліктің арасындағы бір мәселелер бар. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның хадисінде әл-кифіл деген адам туралы айтады. Құранда зул-кифіл деген, біз иншалла ол туралы айтыламыз, зул-кифіл деген бар, әл-кифіл деген бар, екеуі екі басқа. Сонда әл-кифіл деген адам туралы пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам өзінің хадисінде, Құранда жоқ, хадисте баяндалады. Сонда әл-кифіл деген бір бай адам болған екен заманында. Сөйтіп сол елді мекенге аштық түседі. Аштық түскен кезде адамдардың барлығы қатты қиналады. Адамдар жаңағы әл-кифілден сұрайды, ол өзінің белгілі бір бидайдан, басқадан беріп жатады. Пайғамбарымыз осылай осы хистанын жеткізеді. Сөйтіп бір жаңағы сол елді мекенде бір әйел адам болған екен, қыз бала болған, шаңырағына аштық түседі. Сөйтіп әл-кифілге барады. Әл-кифілге барады да айтады: сіз бізге де бір бидайдан, наннан бөліп беріңізші деп өтініш жасайды. Сонда жаңа әл-кифілдің өзі ғибадатта емес, ойы бұзылып, оны жаман іске шақырады. Егер де осына зина жасасаң, онда мен саған берем дейді. Әйтпесе ешқандай неге бермеймін дейді. Жаңағы қыз бала бұрылып кетіп қалады. Бірақ аштық қатты қысады. Қайтадан келіп сұрайды. Қайтадан сол сөзін, жаңағы харамға шақырған сөзін тоқтатпайды. Пайғамбарымыз айтады. Сөйтіп қыз бала қайтадан келіп аш болады. Одан сайын жаңағы өлуге дейін баратын жағдайдағы қиын жағдай болады. Сол кезде жаңаға келіп айтып
тағы да сұрайды, ол тағы қайтады. Сөйтіп келіседі. Келісіп жарайды деген кезде, сонда бүкіл есіктерін жауып, барлығын сөйткеннен кейін, сонда тұрып айтады. Енді жақындай берген кезде, Алладан қорқ дейді. Итті қилла дейді. Алладан қорқ дейді. Хақсыз бұзба деген сөзді айтады, пайғамбарымыздың сөзі бойынша. Сонда тұрып, жаңағы Алладан қорқ деген сөзді естіген кезде, Әл-Кифіл тоқтап қалады, айтады. Ендеше сен неге осы нәрсеге өзің келісіп тұрсың дейді. Сонда жаңағы қыз бала айтады, фақырлық мені мәжбүрледі дейді. Аштық, фақырлық, кедейлік осыған мәжбүрледі дейді. Сонда жаңағы жігіт тұрып кетеді да, бай жігіт, өзінің дүниесін жаңағы қызға береді, тамағын, басқа бидайын береді, қызды шығарсады. Алладан қорқады, Алланы еске салған кезде тоқтаған. Бірақ дәл сол түні пайғамбарымыз айтады, сол жігіт қайтыс болады. Қайтыс болады да, Алла Тағала оны кешіретіндігі жөнді пайғамбарымыз баяндайды. Яғни Алла Тағала сол жігітті, сол соңғы амалы сол болғанда, яғни күнәдан тыйылып тоқтаған кезде береді, сөйтіп Алла Тағала оны кешірді дейді пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам. Сонда ғұламалар айтады, бұл жерде пайғамбарымыз уама янтиқу анил хава. Пайғамбарымыз ауадағы нәрсені айтпайды. Ин хуа илля вахйун юха. Пайғамбарға айтса бір сөз, ол Алладан келген вахи дейді. Яғни Алла Тағаланың елшісі, мысалы, оған Жибрил жеткізеді. Ол бір ақиқатқа сүйеніп қана айтады. Пайғамбарымыз тек шындықты ғана айтады. Сонда осы қиссадан алатын ғибрат ретінде жаңағы қыз баланың өмірі. Сонда күнәға не итерді деп, сен неге осында келдіңіз? Осы пайғамбарымыз айтады, ол қыз айтты дейді. Мені кедейлік мәжбүрледі дейді осы іске. Сонда осы қиссадан алатын ғибрат ғұламалар айтады. Кедейлік күнәға итереді дейді. Яғни кедей болған жоқ, күнә ұрламаса да ол біреудің қолындағы нәрсені қызғануы мүмкін. Қызғанатта ол адал жинаған жоқ, ол ұрлап жүр, кісілерді алдап тапты осы дүниенің деген сияқты жаман ой, жаман сөздер, тіпті ол соған жаңағы кедергі жасап одан ұрламаса да, бірақ сондай сөздер деп. Сонда кедейлік күнәға итереді дейді. Сондықтан да пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам жаңағы мұсылмандарды еңбек етуге, әркім өзінің қолынан тапқан пайғамбарлардың барлығы нәрсені жеген деп айтып, кедейліктен кетуді пайғамбар сасына мүндеген. Таңертен кешке айтылатын мұсылманның дұғасы бар. Сонда айтады, ал пайғамбарымыз күнді таңертен кешке лай деп айтатын болған. Аллахумма инни аузу бика минал куфри вал фақр. Ва аузу бика мин азабил қабр. Ла иляха илля ант деген сөзді таңертең кешке айтатын болған. Бұның мағынасы не? Аллахумма инни аузу бика минал куфри вал фақр. Алла Тағала, мен өзіңе күпірліктен және фақырлықтан, кедейліктен сыйынамын дейді. Біз мысалы қуылған шайтаннан сыйынамыз дейміз ғой. Аузу биллахи қалай дейміз? Минаш шайтанир ражим дейді. Пайғамбар салсам сол аузу деген сөзді шайтаннан жаңағы алыстап саған сыйынам деген сөзді күпірлікпен фақырлыққа қолданып тұр. Қараңыздар. Сонда Алла өзіңе күпірлікпен фақырлықтан сыйынам дейді. Ва аузу бика мин азабил қабр. Және қабірдің азабынан өзіңе сыйынамын. Ла иляха илля ант. Сенен басқа құдай жоқ дейді. Көрдіңіз бе? Сондықтан да жалпы кедейлік деген бұл жаңағы сондай бір қиындыққа апарады екен. Сондықтан да шама келгенше адам әрекет ету керек. Әрекет етіп келмей жатса, шыққан жоғарыда Құранда айтты ғой, егіндерің шықпай қалған, дүниелерінің күрт кемуімен оны тағдырға балаңыз. Өйткені сіз Алла Тағала, мен еңбек еттім, бірақ осындай жағдай болмай қалады, шықпай қалуы мүмкін, оны сынақ деп. Ал егер де ештеңе істемей, еңбек етпей, тек қана адамдарға ясәлуннан нәсә илха қолыңды жайып, адамдардан сұрай берсе, ол мұсылманның жаңағы көркем мұсылманның сифатынан болып есептелмейді. Құранда Алла Тағала айтады, яхсабухумул жахилул ағния дейді. Кейбір адамдар болады дейді. Адамдар оларға қараған кезде олар бай сияқты ұстайды дейді өз-өзін. Жағдай өз-өзіне жеткілікті адам сияқты жүргенде де жаңағы жүріс тұрысы, киім киісі барлығы оның дүниесі бар адам сияқты дейді. Яхсабухумул жахил. Жахил деген білімі болмаған адам. Оны бай деп ойлайды дейді. Минаттафу жаңа тартынған, өз өзін таза ұстағаннан дейді. Ла ясалуна наса илхафа. Ол адам дейді, адамдардан қол жайып сұрамайды дейді.
міне нағыз садақаның иесі солар екендігін Құранда баян етеді. Яғни Алла Тағаланы сұрампаз емес адамдарды мақтайды да осы аятта. Түсінікті ғой. Ендеше қиссадан да алатын ғибрат, бай болса байлығынан беру керек. Бірақ кедейлік ол енді тағдыр болуы мүмкін, бірақ кедейлік мен кедеймін болдым деген емес, еңбек ете беру керек екен, әрекет ете беру керек. Сонда бірақ осы байлық пен кедейліктің жаңағы деңгейін пайғамбарымыз былай сипаттайды. Уарди бима қассалмаллаху лак такун ағнан нас дейді. Алланың саған бөлген нәрсесіне риза бол дейді. Такун ағнан нас, адамдардың ішінде бая, ең бай адам сен боласың дейді. Сонда байлық Алланың бөлген нәрсесіне риза болу, қанағат. Бір әрекет жасаң, бір кішкентай пайда түсті, әлхамдулла деу керек те. Ой, мынау немене, аналары қараш, анша алып отыр, менікі мынандай деп риза болмай, жаңа еккен егістігіне, төліңе, жаңағы алған несіне, дүниесіне риза болма, өте қиын. Бір күні Абу Ханифа рахимахуллаға бір адам келетті, айтады: "Мен ақша табам" дейді. Жаңағы 5 динар, жаңа 5 динар ақша табам дейді. Бірақ еш нәрсеме жетпейді сол ақша дейді. Сонда Абу Ханифа енді көреген болған ғой, білесіздер иә? Көреген, сосын тұрып айтады: "Сен өзіңнің басшыңа бар" дейді. "Басшыңа бар да айт, менің мына 5 динар болса айына, иә, немесе 10 күнде, 15 күнде 5 динар жалақысының көлемі 5 динар болса, соның 1 динарын алып тасасын, маған 4 уақыт төле" деп айтады дейді. "Айт" дейді. Сонда анау айтады: "5 динарым жетпей жатса, балашағама жаңа күн көрісіме жетпей жатса, 4 динар қалай жетеді" дейді. "Сіз өзің сұрап келдің ғой" дейді. "Ендеше сол сұрағыңа жауап ретінде мен саған айтып отырмын" дейді. Сосын енді ғалым айтты ғой деп қайтадан барып, енді өз жетпей жатқан жалақы, сосын басшысына келіп айтады: "Осылай осылай менің жалақымды, бір айлық жалақымды 4 динарға түсіріңіз" дейді. Анау қуанып кетеді, жақсы 4 динар түсіреді. Сөйтіп одан сайын шаңырағындағы жағдай төмендеп кетеді. 5 динар жетпей жатқан, 4 динар мүлдем жетпейді. Әр сұрайды, бірер сұрақ кетеді сөйтіп. Содан Абу Ханифаға келіп айтады: "Иә, имам, имам, менің мүлдем жағдайым төмендеп кетті. Сіз 4 түге түсіріп салдыңыз, ол түсіре салды, менің жағдайым төмендеп кетті" дейді. Сонда Абу Ханифа ойлап тұрады, айтады: "Айына 3 динарға түсірткіз" дейді. "Қалай" дейді, анау шулап кетеді. "Сонда мен жаңа саған осындай насихат айтамын" дейді. Сосын болмағаннан кейін, ғалым болғаннан кейін барып басшысына келіп айтады: "Жаңа 3 динарға түсіріңіз" дейді. Содан кейін арада бір ай өтеді, екі ай өтеді, әлгі адам келмейді. Сосын арада біраз уақыт өткеннен кейін жадырап, жаңағы осыдан бірнеше ай бұрын жағдайы төмен болған адам жадырап алдына келіп, "Ассалаумағалейкум" деп амандасып қуанып келгенін көреді. Сосын есіне түседі, жаңағы айтып: "Иә, имам" дейді, "сізге Алла разы болсын" дейді. "Менің мынау 3 динар" дейді, "барлық ісіме жететін болды" дейді. "Үйіме, шаңырағымды қуантуға, балама тамаққа, киіміме, бәріне жететін болды" дейді. "Бірақ таң қалып отырмыз" дейді, "семьямызбен таң қалып отырмыз, шаңырағымызбен. Бұның сыры неде" дейді. "Сыры неде" дейді. Сонда Абу Ханифа тұрып айтады: "Мен саған қарадым да, сосын жаңағы енді Алла Тағала басыра деген нәрсе бар, Алла Тағаланың сыйы сондай ғалымдарға, тақуа адамдарға беретін. Сосын мен қарадым да, сенің жалақыны артық алып жүргеніңді байқадым" дейді. Яғни өзіңнің еңбегіңді артық алып жүр. Артық алса адамға берекет кетеді екен. Сосын төртеуге түсір деп айттым дейді. Сөйтіп 1 динар сен артық алып жүрсің дейді. Сенің негізгі саған берілетін тиісілі не төртеуге түсір, төртеу де саған береке бермеді дейді. Сосын үшеуге түсір деп айттым дейді. Сосын үшеуге келген кезде ол нақты сенің жұмысыңның нақты өтемі сол 3 динар болды дейді. Сол саған өміріңе берекелі келді дейді. Анау берекелі нәрсеге, берекесі нәрсе араласқаннан кейін ол қалай келді, солай кетті дейді. Кейін такафул дейді. Өмір деген ол мынау мұсылман адам өмірді тепе-теңдікті ұстауға тырысу керек. Біздің арамызда кедейлер барын білуіміз керек. Біздің арамызда байлар барын білуіміз керек. Бәлкім сіздің жағдайы бар досыңыз көп нәрсеге көңіл бөлмеуі мүмкін, жанында жүрген, қиналып жүрген адамдарды білмеуі мүмкін. Сондықтан да қоғамда тепе-теңдік, қоғамда бір түсіністік,
қоғамда бір тыныштық болу үшін Алла Тағала зекетті әмір еткен, садақаны пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам садақаға үндеген. Садақа берген кезде кедейлерге береді. Кедейлер байлардың жаңағы тілегін тілеп, тілеуін тілеп отырады. Алла Тағала осы зекет берген. Мысалы, алхамдулилла, қазіргі қоғамда да зекеттің мағынасын түсінген азаматтар бір зекет береді. Мысалы, енді алхамдулилла, жағдайы бар адамдар көп қой. Соның кейбір адамдарының өзі зекет берген кезде бір ауыл қуанып атқанын, немесе бір үлкен халықтың қуанатынын мен көзім көрді. Бір азаматтар келіп, жаңағы зекет берген кезде малынан беріп жатты. Қаншама адамдарға сол бір алған қойлары, кейбіреулер жылқыда, кейбіреулер жаңағы өзінің баққан сиырынан беріп жатады. Алхамдулилла. Сонда бұл исламның бір нығметі сол қоғамдағы тым зекет алынатын жер, зекет берілген жерде алхамдулилла ол аштан өлді деген мәселе болмайды. Қараңыздар. Сондықтан да біз қоғамда жүргеннен кейін мүмкіншілігі бар азаматтар болса, Алланың жолында оларға жұмсауға шақыру керек. Және кедейлердің көңілін қарап отыруға пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның бір сахабасы айтады, иә, мысалы, көршісі келіп қарыз сұраған кезде, сонда қарызын береді, жылап отыр дейді үйде. Сонда әйелі тұрып айтады, неге жылап отырсың дейді, көршім, не болды көршің? Сонда айтады, мен бердің ғой жаңа, енді сұрағанын бердің ғой дейді. Жоқ дейді. Мен өзімнің көршімді сондай дәрежеге түсірдім дейді. Менің алдыма келіп жаңағы осындай қол жайуына дейді. Мен бірінші барып қалың қалай деп сұрауым керек еді дейді. Қараңыздар, соны мен бірінші баруым керек. Мен сондай дәрежеге көңіл бөлмегім сондай, соның жағдайын мен сұрамаппын дейді. Мысалы, қараңыздар, сол сияқты біздің айналамызда да әлі де бір еттің сорпасын ішпеген, мысалы, ыстық тамақ жемеген өздеріңіз айналып туыстарыңызды қараңыздар. Жолда әркім өзі бір қоғамда жүргеннен кейін сіз бір жерде тұрсыз ба, сіздің айналаңыздағы адамдар сізге аманат. Мысалы, сондықтан да өзіңіздің бір кішкентай нәрсеңізден бөліп берсеңіз, Алла Тағала мүмкін нығметтің есіктерін сізге не істеуі мүмкін, ашып тастауы мүмкін. Ағаштың бұтағы деген не ол? Кішкентай ғана бұтақ. Былайша айтқан кезде не үй сала алмайсыз, не істей алмайсыз, кіп кішкентай, қатты бассаң сынып кетеді. Сол әлсіз бұтақтың өзі қатты жаңбыр ұрған кезде торғай соның астына келіп тығылады екен. Қараңыздар, соның өзі ана пана тұтып тұр да. Қараңыздаршы, баяғыда бір жетім баланы қой бағып, бір ауылда бір жетім болған екен, ата анасы бәрі қайтыс болған. Одан кейін бір қойдың айырылып қалып бір бірін қосып алған ба, сол баланы жұмыс еткізіп қойған адам көшеде қамшымен қуып жүр дейді. Мен жаңа жетім бала ғой, ешкім жоқ, сонда сабайын деп қойды дұрыс бақпаны үшін соны көшеде қуып келе жатыр дейді. Сонда бала қашып келе жатыр дейді, ешкім жоқ ауылда. Сөйтіп бір үйге барып кіріп кетіп бір ақсақалдың артына тығылып жатқан екен. Сонда ақсақал жаңағы бұл сенің туған туысың емес, жақының емес деп арқасынан жылам деген кезде ақсақал қолынан тартып жіберген екен, қағып жіберген екен. Бұл дейді, осыншама ауылдың ішінде, қаншама ауылдың ішінде менің арқамды пана тұтып келді дейді. Қорғаса осы мені қорғайды ғой деп келіп тұр дейді, мені таңдап келіп тұр дейді. Сондықтан да бүгіннен бастап бұл балаға ешкім тиіспейтін болады деп жаңағы ақсақал қорған болған екен. Қараңыздар, сондықтан да сізді іздеп біреу келетін болса, ол көптеген адамның ішінен сізді таңдап келіп тұр. Осы менің жағдайымды шешеді, осы маған көмектеседі, бір қараса мейірімі түссе осы адамның түседі. Сондықтан да сізге келген адам Алла Тағаланың адамы болуы мүмкін. Сол адамның мәселесін шешсеңіз, сіздің артыңызда міне жаңағы баяндап тұрған жәннат тұруы мүмкін. Ол жәннатқа кіру үшін сондай бір үлкен зәулім мешіт салу, өйтіп әркім өзінше сынап жатыр. Алла Тағала Құран айтады, олардың әрқайсысын дейді қияметте жеке жеке фарт жеке жеке алып келемін дейді. Біз бәріміз бірге ешқашан жауап бермейміз. Мен жеке өмірім үшін жауап беремін. Осы маған беріп жатқан нығмет, басқа бір нәрсе, әркім өзі осы жердегі отырған адамдардың ешқайсысы Алланың тарапынан сұралмайтын болмайды. Әрқайсысын жеке жеке алып келемін дейді. Сондықтан да сол күнгі адам дайындалу керек. Қас қағым сәтте болып қалуы мүмкін де, біздің соңғы сахабалар айтады, таң атса кешті күтпе дейді, кеш батса таңды күтпе дейді, бәлкім сен көре алмай қалуы мүмкін дейді. Сондықтан да осындай істер бізді ізгі амалдарға не істейді екен, итереді екен. Ендеше қоғамдағы тепе теңдікті ұстауға осы зекет садақаның орны өте үлкен екен. Және біз білуіміз керек, тәубенің есігі қашанда ашық. Жаңағы адамдар туралы нығметтен айырылып қалған солардың өкінгендігі жөнінде айтады. Өкіну
өкінуден кейін тәуба керек екенін ұмытпауымыз керек. Мысалы, бір үлкен жеңіліске шырап қалған болсаңыз, қолыңыздан нығмет кетіп қойсаңыз, адам өмірді сынып кетпеу керек. Жақыныңыздан айырылып қалдыңыз, бүкіл барыңыздан айырылып қалдыңыз, адам Аллаға деген ойын бұзбау керек. Бір жаңа үлкен ауыр күнә жасап қойдыңыз, Алла адамның, Аллаға деген мұсылман ойын бұзбау керек. Тәубаның есігі әр қашан ашық. Әттәйбу кәмен ләзән бәләху дейді. Тәуба жасаған адам күнәсіз адам сияқты дейді. Тәуба дегеннің мықтылығы сондай, күнәні өшіріп жібереді. Мысалы, ол есік ашық, тек екі уақытта тәуба қабыл болмайды. Біріншісі ғарғара, жан алқымға келгендегі. Ферғауын не деді? Мен әманту би робби Муса, мен Мұсаның Раббысына иман келтірдім деді. Бітті ол жан алқым еді, Алла тағала оның тәубесін қабылдамады. Сол жерде әйтпесе иман келтірдім деген сөзді ол айтты, бірақ сол жан алқымға келген сәттегіні Алла тағала қабылдамады. Бұл бірінші. Екіншісі, қиямет басталып қалса. Қараңыздар, күннің мысалы шығыстан шығып батыстан батса, күннің теріс кетуі бітті қиямет. Ол жерде бәрі тәубе қылады екен де, бірақ ол тәубені қабыл етпейді. Бірақ пайғамбар саусырамның өзінің белгілерінің бірі, пайғамбар саусырам соңғы қиямет қайым жақын деген сөздерді айтқан. Сондықтан да осы екі ортада тәубе қабыл болмайды екен. Қалған нәрсенің барлығында есік ашық. Күнә жасадыңыз, таудай күнәмен келсеңіз, Алладан кешірім сұрасаңыз, Алла тағала кешіріп жіберуі мүмкін. Бірақ адам күнә жасап барып тәубе қылам деген ол қате түсінік. Алла тағала оны кешірмей кетуі мүмкін. Бірақ жасап қойған болсаң, онда Алла тағаладан кешірім сұрау керек екен. Осындай бізге үлкен ғибраттарды айтады. Кейін жаңағы Алла тағала жаңағы Роббана иннака таалму ма нухфи ва ма нуалин деген Құранның аяты бар. Ибрахим пайғамбардың дұғасында айтады. Ей Раббым дейді, шындығында біз нені жасырсақ, нені жария етсек сен білушісің дейді. Біздің кеудедемізде қазір не ойлап тұрмыз, Алла тағала оны білуші. Жаңағы үшеуі ешкімге естіртпеймін деді. Сыбырласты, иә, мысалы. Бауырлар, сүйтеміз, бүйтеміз, жаман нәрсені ақылдасты олар, мысалы. Сүйтіп Алла тағаланың беріп жатқан несібесін, нығметін кедейлерге бермейміз деп жаман ниетте болды. Алла тағала оны естіді. Естуші Алла тағала. Сөйтіп Алла тағала не істеді? Жойып жіберді. Сондықтан да мұсылман адам жалпы қандай да бір аузынан шыққан болса, мә ялфизу мин қаулин илля ладайхи рақибун атид дейді Алла тағала. Тілден аузынан бір ауыз шығып кетсе дейді, оны аңдып тұрушы бар дейді. Жазып алады. Сондықтан да жалпы жаңағы пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Мән кана юмину биллахи вал яумил ахири фалиякул хайран ау лиясмут" дейді. Кімде кім Аллаға ахиретке иман келтірсе, ол жақсы қайыр сөз сөйлесін, әйтпесе үндемесін дейді. Үндемеу ол жақсылық екен. Пайғамбарымыз үндемей қалатын болған. Жалпы айтып ішіндегі тұрған, ойыңызға кеп тұрған нәрсені айтып қойсаңыз, кейін өкініп қаласыз. Өмірде осындай талай нет. Үндемей қалған кезде сіз жеңіске жетесіз. Сабыр еткен кезде жеңіске жетесіз. Сондықтан да жалпы Алла тағала ішкі сырды сыбырлағанды барлығын естуші. Сондықтан да тек жақсы сөз сөйлеуді мұсылман тырысу керек екен. Ендеше Алла тағаланың осы бақша иелеріне берген сынағы баршамызға ғибрат болуы керек екен. Әр қайсымыздың өзіміздің бақшамыз бар. Ол қандай бақша екені белгісіз. Біреуінің бір саудасы бар, біреуінің дүниесі бар. Сол нәрсе үшін біз ұстыралатынымызды ұмытпауымыз керек екен. Мысалы, шаңырағыңыз болса, қонақ шақырыңыз. Мысалы, бөлісіңіз. Туыстық қарым қатынасты жарасатын бір шаңырақ болсын, берекелі шаңырақ болсын. Тағы да сол сияқты біреуге көлік нәсіп етеді Алла тағала, сонымен хақысын беріп біреуді жеткізіп тұрсаңыз, жаңбырдың астында тұрған, бәлкім оның ақшасы жоқ шығар, қарама, соны Алла үшін әйтеуір өмірде бір істер не істеу керек, жасалыну керек екен. Сондықтан да Алла тағала айтады: "Инналлаха ла юдиу ажра ман ахсана амала". Алла тағала ізгі амал жасағанның ізгі амалын жоймайды дейді. Алла үшін жасалған нәрсе, ниетіңізді дұрыстап алып жасасаңыз, Алла тағала оны жоймайды екен. Сондықтан да құрметті жамағат, Алла тағала баршамызға сол беріліп жатқан нығметтердің мағынасын біліп, оларды ізгілікке пайдаланып, қоршаған ортаға пайдамыз тиетін мұсылмандардан болуды нәсіп етсін. Субханакаллаһумма ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфирука ва атубу илайк, бирахматика.